Дәл қазір мен 175 мың теңгеге сделка ашып қойдым. Қараңдаршы, вот 25 мыңнан 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 сделка и общая сумма 175 мың теңге. Давайте тақырыпқа көшейік. Неге бұл сделканы мен осылай аштым? Әрине, бірінші очередь это уверенность, екінші очередь менде мынандай тема бар. Бір сағат таймфреймда мен байқап тұрмын, мына жақта бізде келе жатыр жаңағы нисходящий тренд, и бізде болды бір разворот, то есть это уже менде восходящий. Қосымша осы тұрған жерде менде ордер блок деген бар, смарт мани стратегиясы мына жерде уже, и бұның зонасына келіп қалдық. Енді бір сағат таймфреймнен мен қазір өтемін 15 минутқа бірінші, или даже 5 минутқа өте берсек болады. 5 минут таймфреймде байқап тұрмын, мына тұрған линияны менде пока бойынан кетіп барады, но потихоньку он его пробивает, және менде барлық индикаторлар төменгі жағында, то есть они все өте бір керемет поддержка беріп тұр. Қосатын болсам, тағы да мында менде имбаланс бар, ол қазір 15 минут таймфреймда көрінеді, то есть мына тұрған қызыл свечалардың барлығы негізінде менде имбаланс. Так, офиста шыбын пайда болған ба? Итак, осы имбалансқа бару үшін керемет ликвидностьтер бар, соның барлығын жинап, мен қазір трендті, сделканы жоғары аштым. Және мына жақта тұрған нені бір минут таймфрейм кіретін болсаңдар, осындай ситуация бар. То есть қараңдар қазір. То есть мынаның барлығы менде болды уровень поддержки. Бұның артына ликвидность тұрды и поглощающий паттернмен мында тесіп қайтадан кіріп кетті. То есть бұның барлығы нені айтады? Трендтің жоғары кетуіне дайындығын айтады. Қазіргі таңда бізде наставничество өтіп жатыр, үшінші поток. Көріп тұрғандарыңдай, бізде осындай чаттар болады. Әр оқушы өз идеяларын жібереді, біз ақылдасып, уже төртінші күннен бастап біз сделкаға кіре бастаймыз. Чат бастамасы ол бізде бөлек зум қайталау жіберіледі, яғни сабақтың барлығы зум арқылы өтеді. Толық ақпарат білгілерің келсе, осы видеоның астына сілтеме арқылы тіркеліңіздер. Бағасы 250 мың теңге, 10 рет зум болады, смарт мани тақырыбын өтеміз және мына жердегі біздегі видео сабақтар, инвест чат, кураторлар, сигналдар, бұның барлығы бонус ретінде берілетін болады. Қазіргі таңда бұл менде соңғы баға, бұйыртса, уже 350 мың теңгеге дейін өсіретін ой бар, себебі керемет отзывтар жинап жатырмын. Пока что уақыттарың бар кезде лучше қосылып үлгеріңдер. Датасы қай күні басталады, төлем амалдары түгелін біздің менеджерға жазатын боласыңдар, сілтемесі, қайталап айтамын, осы видеоның астында. Ал енді әзірше биномаға қайтайық. В принципе, анализді сендерге түсіндіріп өттім, енді тек қана күту ғана қалды. Короче, барлық сделкалар минус болды, көріп тұрсыңдар, иә? Но мен догонмен қайтадан шығарып алдым, тура соны 2 есе қойып, себебі жаңағы зона интересын обратно тестировать етуге барды. Осы жерден бағана мен далада жүрген кезде сделка ашқан болатынмын 50 мың теңгеден, то есть 2 есе. Бұл мартингейл стратегиясы, догон ретінде алып, мына тұрған ұтылған ақшаны қайтарып, үстінен тағы заработал. 1 435 000 теңге қазір депозитта бар. Бүгінге сауда бітті, я отдыхать. Көріскенше, сау болыңдар.